Баршаңызға қайырлы күн достар. Каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Қаламқас. Бүгін керемет, ерекше таңғы астың рецептімен бөлісемін. Ол үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Каналыма тіркеліп өтіңіздер. Керекті заттар осындай бөлке нан немесе батоннан қажет. Мен бөлке нан қолданамын. Және де ірімшік, шұжық, жұмыртқа қажет. Ең алдымен шұжығымызды осылай дөңгелек қылып турап аламыз. Кез келген шұжықтың түрі жарайды. Шұжықтарымызды турап алдық. Шұжығымызды турап алдық. Енді ірімшігімізді турап аламыз. Дәл солай 4 бұрышты қылып. Ірімшігімізді турап алдық. Мінекей. Енді нанымызды тураймыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, дәл солай біріншісін толық кеспейсіздер. Екінші кескенде толық кесіп аласыздар нанды. Осылай кесеміз. Мына арасына саламыз, қазір салмасын. Дәл солай тағы да кесеміз. Мінекей. Видеода қарап тұрғандарыңыздай, дәл осылай жасайсыздар. Енді арасына салмасын саламыз. Дәл осылай нанымыздың арасына ашып, шұжығымызды және де бір ірімшігімізді салып, дәл осылай жұмыртқаға батырып алып, қызып тұрған майда қуырып аламыз. Арасына салмаларымыз салып шықтық. Енді жұмыртқамыз жақсылап араластырып, екі бетін жұмыртқаға аунатып аламыз. Ерекше тойымды таңғасымыз дайын болып шықты. Жасалуы өте оңай, қарапайым, үйде бар заттардан жасауға болады. Сіздерге жасауға кеңес беремін. Себебі балаларыңызға, отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Осылай арасы әдемі болып шыққан. Сіздермен болған Қаламқас. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналыма тіркеліп, видеом ұнап жатса лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Жанындағы қоңыраушаны басып қойыңыздар. Себебі менде күнделікті қарапайым жаңа рецепттер шығып отырады.